Hayırlı kez şahayın. Efirde Kuzgaras padarlaması. Olu dala tarihi alimdik ürkeniyet sınlamasının asu aqındı bölüge. Töl tarihi dege bet burs. Kalkımızın tavizsiz sanası min ertengi degen senimin küşte tüskeni aqiqat. Osıgan sekiz bugün bizden studiyamızga tarih ilimdarının doktora, arheolog, galım Zeynolla Samarovtu şakırıp otırmız. Hoş geldiniz Zeynolla. Tavizsizlik alganımızga biyıl 24 yıl. Osı uakt içinde tarihi sanda kanday bir özgeriş bol? Айта аласыз ба? Энди ширек касыр өткөндө арине тарыхка деген көз караш тууралы айтатын нерселер жыйналып калды. Жалпы элдин, халыктын жердин тарыхына байланышты көз караш дұрыс бағыт пенен қалыптасып келе жатыр. Оған ешқандай күмән жоқ ешқандай. Ал енді осы тарихты бұрынғыдан өзгеше қалай өзіміздің ұлттық мүддемізге, мемлекеттік мүддемізге бейімдеп қалай жазамыз, қалай келтіреміз, мектептегі балаларды қалай оқытамыз деген мәселелерде әлі де шешілмеген проблемалар бар. Бар дейсіз. Бар. Ал негізінен алғанда енді өзіміздің төл тарихымызды жазамыз, жазу керек деп енді екінің бірі айтып, оның барлығын екінің бірі қазір түсініп, тек қана ғалымдар, тарихшылар ғана емес, жалпы қоғам, зиялы қауымның барлығының түсінігі бар, оның барлығының ойы бір жерден шығады, ол түсінікті. Ал енді қалай жазамыз? Бұрынғы тарихтағы методологиядан қазіргі өзіміздің төл тарихымызды жазудың методологиясына қалай өтеміз деген кезде, енді әркімнің ойы әртүрлі, сол кейбір кезде бір жерден шықпай жатады. Негізінен бұлай жалпы үдеріс бар екені белгілі. Енді осыған байланысты көптеген шаралар жүргізіліп жатты, оны енді көпшілік біледі. Мысалы, тарих толқынында, халық тарих толқынында деген жоба жасалды. Оның алдында бірнеше жобалар жасалды. Бір жылды тарих жылы деп аталып өтті. Содан кейін жаңа оқулықтар жасау мәселесі. Енді жаңа методология бізге қалай жасаймыз деген мәселелерді көптеген жиындарда, көптеген съездерде бәрін талқыланып жатыр. Бірақ та осы жұмыстың барлығы енді осы басталды, басталған менен әлі аяқталмай, сол жұмыс үстінде деп айтуға болады. Соның ішінде енді елеулі нәрсе, мысалы, тарих және этнография институтына тапсырылған ұлттың 10 томдық тарихы. 10 томдық тарих енді 20 кітап деп айтылды. Сол жасалып бітсе бір үлкен бір белес болуы мүмкін дейді. Зинол, келесі бір сұрағы мен қояйын деп отырғаным. Енді мынау біз өзіміздің тәуелсіз Қазақстан тарихында қазақ хандығының 500 жылдығын тойлап жатырмыз ғой. Иә. Осы көрермендердің сұрайтыны, бұл той қандай да бір жаңа бастамаларға, жаңа идеяларды өмірге алып келе ме, жоқ па? Жаңа идеяларды, жаңа бастамаларды әрине әкеледі, өйткені жаңа айтылды ғой, біздің тарихымызға деген көзқарастар, біздің көршілеріміздің көзқарасы бір бөлек, біздің әлеуметтік топтардың өзінің төл тарихына деген көзқарастары бір бөлек, солардың барлығын бір дұрыс жолға қою мәселесіне келгенде, екінші жағынан енді тарихи сананы қалыптастыру деген ұғым болады. Жалпы қазақ енді тарихи сананы қалыптастыру қиын емес, өйткені тарихи сана кез келген қазақтың бойында бар дүние. Кез келген ауылдағы үлкен қариялар болсын, әжелер болсын, олардың барлығы дағы тарихи дерек көздеп айтуға болады, барлығы дағы тарихшы. Бірақ дағы тарихи сананың өзінің әртүрлі деңгейі бар, әртүрлі бағыттары бар, солардың бәрін дұрыстап қалыптастыру, тарихи сананы жалпы бүкіл ұлттық деңгейде қалыптастыру үшін осындай үлкен шаралар керекті. Соның ішінде 550 жылдықтың артында үлкен ой, үлкен идея жатыр. Бұның басында енді біздің көршілеріміз ғана емес, біздің өзіміздегі бірнеше жылдар бойы, ғасырлар бойы сендерді мемлекет болған жоқ, сендердің мәдениеттерің басқа, сендердің көшпенділердің ұрпақтары деген сияқты қағидалардың бәрін миына қойып, соны енді
kuş menen sana sezimine engizgen halkpız. Şimdi onlardan bir günde, bir yılda ayrı koymayız. Sonduktan da... Oğayemez deyiz o. Oğayemez, onu şığarı. Sonduktan da mınanday, osunday ülken jiyimdar, osunday ülken şaralar, odan baskı dağı osuqan uksaytın ülken şaralardın bärlığı sana sezimde osunday kereksiz oylardan arıldı uşun kerek. 550 yıllıktan artında memleketlilik ideyası jatır ol kayı vaqta kalptaskan. Sodan ki memleketliliktin dastırlarının en jalgas, sol en şekine jetken dengeyi kayı vaqta boldı, kezengder kayı vaqta boldı degende, mineke 550 yıllık bizdin tarihimizde, memleketlilik tarihimizdagi belgili bir asa маңызды кезең ретінде қарау керек деген ұғымды сол сана сезімге құю үшін өте керекті шара болды. Зинулла, мына мәңгілік ел идеясын тарихи тамыры өте терең қойды. Иә. Осы саяси және идеологиялық тұжырымның маңызын ойынша не деп ойлайсыз? Қазақ мемлекетінің, қазақ халқының мынау адамзат тарихындағы жалпы планета тұрғысынан алғанда, әлемдік тұрғыдан алғанда өзінің орнын табу, өзінің орнын тауып анықтап, сол басқалармен бірге терезесінен қатар бір қатарда тұратын алда ең үлкен үлкен елдерменен сондай халыққа мемлекетке айналдыру. Егер сондай жағдайға қазақ мемлекеті, қазақ халқы жеткен кезде бұның ұрпақтары бүкіл осы жер шарында мәңгілік өмір сүріп, өзінің үрім бұтағына осындай даңғыл жол ашып береді деген идея. Мына Берел қорған тауы сіздің өміріңізде үлкен бір әсер етті деп ойлаймын енді. Иә. Бір танымалы болдыңыз. Ол оны қойыңызшы оны. Иә. Сіз үлкен тарихи жаңалық аштыңыз. Осыған байланысты. Одан кейін Алтай өңірлерін аралап шыққаныңыз солай ма? Иә. Қытайға барғаныңызды. Иә. Осы жоспарларыңыз туралы айтсаңыз қазір бізге. Енді Берел құндылықтарын зерттеу басталғалы 17 жыл уақыт өтті. Бұның артында тағыдағы үлкен проблемалар жатыр жаңағы басында бастаған. Бұл қазақ қоғамының әлеуметтік саяси структурасы. Қай уақытта қалыптасқан, оның түп тамыры қайда жатыр. Шаруашылық жүйесі. Қалыптасқан 19-20 ғасырларда. Оның түп тамыры қайда жатыр деген көптеген сұрақтарға осы Берел материалдары, Берел қорғандарынан табылған құндылықтар жауап беріп жатыр қазір. Көне шаруашылықтың өзі деген бір жақты ғана мал шаруашылығы ғана емес, оның ішінде тау кенісі, металлургия, қолөнер деген сияқты. Түп тамыры сонда дейсіз ғой. Түп тамыры сонда жатыр, сондағы табылған құндылықтардың бәрі соны көрсетеді. Содан кейін халықтың барлығы енді тек қана көшпенді бір жерден екінші жерге сол маусым бойынша көшіп отырған халық емес, егер сол көшіп отыратын болса, жаңағы тау кенді кім қопарып, кім оған руда тауып береді бұл халыққа, бұл халыққа содан кейін анау металды кім жасап береді, кім өндіреді оларды. Кім өндіреді, соларды атқа мініп, немесе көшіп шауып жүріп, оларды ешкім жасамайды ғой, немесе көрші Қытай болсын, басқа болсын, олар келіп жасап бермейді. Сондықтан да бұл халықтың әлеуметтік құрамында бақташылар да бар, металлургтар бар, көмішілер, теміршілер деген сияқты, содан кейін кеншілері, басқа әртүрлі қолөнершілері деген сияқты әртүрлі топтар болған. Олардың кейбіреулері сол жергілікті бір жерде тұрып жұмыс істеген, екіншілері сол мал баққан деген сияқты, яғни шаруашылықты бұрынғыдай тек қана әлгі бұрын соңды идеология болды ғой. Біз көшпенді халық болды деген. Көшпенді халық деген осындай көзқарастардың барлығын дұрыс емес екендігін көрсететін материалдардың барлығы жаңағы Берел сияқты, содан Шілікті сияқты, Талды деген сияқты орталық Қазақстандағы жетісудағы көптеген табылып жатқан құндылықтардың барлығы осындай шаруашылықтардың
тек қана бір жақ емес, күрделі екенді, күрделі шаруашылық жүйесінің соның қолы дәуірінің аяғында қалыптасқанын көрсетеді. Бұл енді әлеуметтік құрылымы жөнінде. Ал енді осылардың барлығын ұйымдастырып, осылар тау-кен шахталары бар, сол кен орындары бар, олардың бәрін қорғап, сақтап, сөйтіп отыратын жұмыстардың барлығын ұйымдастыру үшін бір басқарушы күш керек, мемлекеттілік дегеннің түбі сонда жатыр. Сондықтан дағы мемлекеттілік қай уақытта болды, қалай қалыптасты, олар не үшін қалыптасты деген сияқты мәселелердің бәріне осы ескерткіштерден табылып жатқан жәдігерліктер жауап береді. Мінекей бұл қазба жұмыстардың артында осындай үлкен былай саяси жағынан дағы, әлеуметтік жағынан дағы, тарихи жағынан дағы, қарағандағы құнды деректер жатыр. Ал енді Алтайдағы жұмыс бір бөлек, содан кейін анау кейінгі кездер қазір Монголияда біраз уақыт па жұмыс істеуді бастадық. Онда керісінше ойынды ерте сақтар дәуірі емес, ортағасырлық түріктердің құндылықтарын зерттей бастады. Бұның артында дағы үлкен істер, идеялар жатыр. Өйткені қазір міне біздің елімізде халықаралық түрік академиясы ашылды. Олардың негізгі бір концепциясының бірі бүкіл түркі халықтарына, қазіргі жер шарындағы түрік халықтарына орталық құндылықтарды зерттеп, соларды көрсетіп, соларды таратып, соның негізінде сол түрік халықтарының басын біріктіру идеясы жатыр. Осы тұрғыдан алып қарағанда Монғолияда Архонның бойында, Селенгінің бойында, Алтайдың бойында жалпы түрік популяцияларына ортақ құндылықтар жатыр. Соларды зерттеп, соларды көрсету идеясы жатыр. Олардың өркениеті, олардың қалалары болған, олардың қоныстары, солардың барлығы Архонның бойында көптеген 20-30 қалалары бар көне түріктердің тарихына дағы көзқарас мүлдем басқаша, евроцентристік, басқа деген сияқты Қытай халықтарының кезінде көзқарастары әртүрлі. Сондықтан да осылардың барлығына дұрыстап жауап беріп, дұрыстап көрсетіп айту үшін жаңағы сол қазіргі Монғол территориясындағы ескерткіштерді зерттеу керек болды. Осындай үлкен жобалар бар. Тараздағы қазба қазба жұмыстарына қатысты арнайы бір комиссия құрылған. Иә. Сіз соны төрағасы екенсіз. Иә. Солай ма? Иә. Осы Таз қаласындағы жәдігерлерге, археологтар іздестірілуге қандай бүгінгі жұмыстар жасалынып жатыр? Зерттеушілердің көзқарастары әртүрлі, ойлары да әртүрлі деген сияқты мәселелер туып жатты дағы. Солардың барлығын бастарын біріктіріп, олар өз еркімен әркім қалай болса солай жұмыс істей бермей, белгілі бір бағытпен, белгілі бір идеяға, белгілі бір жоспарменен жұмыс істеу керек. Соны реттеу үшін құрылған комиссия болады, методологиялық. Сол енді бір-екі отырыстары болды, жалпы бағдарламасын жасап, әсіресе мына 550 жылдықты тойлауға байланысты, содан кейін археологиялық парк ашуы мәселесі, сондағы жетістіктер мен кемшіліктер мәселесін талқылап, содан кейін кімге қай салаға қаражатты бөлу керек, қайсысын қоя тұру керек деген сияқты мәселе, қай жерде жұмыс дұрыс жүрмей жатыр, қай жерде мысалы құлап жатыр, бүлініп жатыр деген осы мәселелерді талқылау үшін осы комиссия құрылған болатын. Бұл өте дұрыс, жақсы комиссия. Осының барлығын Қазақстанның басқа облыстарына дағы тарату керек сияқты. Осы жуықта мынау Шығыс Қазақстан облысының жаңа әкімі де осындай істі қолға алып жүргізбекші. Бұл енді дұрыс нәрсе, өйткені жергілікті әлгі тарихи мәдени ескерткіштерді қорғайтын инспекциялар өзінің шамасыменен жұмыс істей алмай қалады, кейде мамандар жетіспей қалады. Сондықтан да соларға былай методикалық сілтемелер беру, бағыттар беру үшін қажетті комиссия болады. Зинолла, жаңа сөзіңізді айтып қалдыңыз. Мына археологтар парк идеясын құру туралы, ол немене? Енді ашылған археологияның бір жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Ашылаттағы, содан кейін ашылған дүние оны дұрыстап консервация жасап, қатырып жөндік қоймаса бұзылаттағы, содан кейін қалады. Содан кейін мәдени қабаттардың бәрі бұзылады.
бузулат. Бир жагынан ашып көрсөтөт, экинчи жагынан бузулу деген. Жаң бир да барат, содан кийин анау маданий кабаттарды бирөөнү алганда onu kaytadan kalpına keltir almaysın. Hmm. Sonuktan da solardın berliğin körsötüdün bir belgülü bir özü elimde kalptaskan joldar var. Onun jartısını kaldırıp koyup, jartısını alıp tastau degen siyaqtı osunday. Neki osunday arkeologiyalık park жасау жұмысы былтыр қолға алынған болатын. Сол бұрынғы Тараздың кезінде анау немене базар болып тұрған жерді содан кейін бірнеше археологтардың топтары бар баштыдағы сол жерді тазалап енді осы тазаланған жерлерді немелеге аспан астында ашық аспан астындағы мұражайға музейге айналдыру мәселесі қозғалған болатын. Үлкен парк жасап парк енді ол басы ғана артынан бүкіл қаланың үлкен бір кварталдары ашылуы мүмкін. Бұл енді келген қонақтарға сол қаланың әртүрлі кезеңдердегі өмірін көрсететін жақсы мүмкіндік жасайды. Жәке, әлемдік археология ғылымында ең соңғы жетістіктер қандай? Ол бір. Осыған байланысты технология, методика және инновация жағынан бір өзгерістер бар ма, жоқ па? Бар. Қазір мынау археология ғылымына пәнаралық зерттеулер өте қатты кіріп жатыр, еніп жатыр. Өйткені археология жалпы әртүрлі пәндердің негізінде жұмыс істейді. Бұл енді тек қана таза тарихи ғылым емес, өйткені физика ғылымы, химия ғылымы, жаратылыстанудың әртүрлі салаларынсыз қазір археология өмір сүре алмайды. Өйткені жасын анықтау керек деген сияқты, оған физика керек, радио көміртегілік анықтау, басқа да анықтау, медицина қазір генетика, палеогенетика деген мәселелер сол археологияның саласына кіре бастады. Үлкен панералық неменеге ғылымға айналдырып жіберді. Осы тұрғыдан алғанда мысалы оңтүстік Кореяда, Германияда, Америка Құрама Штаттарында жалпы археология өзінің алғашқы болмысын жойып сондай осындай бір басқа ғылымға айналып бара жатқан жақтары да бар. Ол енді таза археология емес. Енді таза археологияны ұстап отырған мынау Ресей мемлекетіменен сол кезінде СССР құрамында болған мемлекеттер соларды негізінде тарихи методологиялық тұрғыдан археологиялық зерттеулердің нәтижесін қарайтын осы бізде ғана көбірек сақталып отыр. Ал басқа бүкіл әлемдегі дамыған мемлекеттерде осындай бөлініп кетіп жатыр. Оның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Жалпы тарихи методология тұрғыдан тарихи процестерді зерттеу де жаратылыстану ғылымдарын пайдаланып, соның жетістіктерін пайдаланып, сол тарихи мәселелерді шешу деген дұрыс деп есептейміз. Ал ана кейбір мемлекеттерде мысалы химиялық зерттеу, физикалық зерттеулерді енгізеді дағы сол деңгейде қалып қояды дағы анау тарихи мәселелерді шешуге шамасы жетпей қалады, өмір жетпей қалады, уақыт жетпей қалады деген сияқты осындайлар да бар. Ал енді жаңалықтар өте көп, бізге кіре бастады. Мысалы неменесің жердің астындағы қазбас бұрын геофизикалық, геомагниттік зерттеулер құрал саймандар қазір кіре бастады. Содан кейін анау пилотсыз ұшатын қондырғыларды пайдалану деген сияқты олардың бәрі ақырындап ақырындап кіре бастады. Сіз Шығыс Қазақстан облысында, яғни өзіңіз туған жеріңізде жас археологтар мектебін ашқан екенсіз. Бұл сіздің идеяңыз ба, әлде сол жергілікті жерден шыққан идея ма? Бұл мәселе біреудің кімнің аузынан шықса дағы бәрібір мен емес деп, мәселе менің аузымнан шықты ма, біреудің аузынан шықты ма, онда жұмысы қалай бүгінгі? Енді жас балаларды жинап алып, оларға жаңағы айтқан мінекей, бұлар біздің ата бабаларымыздың ескерткіші, бұл жасаған құндылықтар біздің, оны сақтауымыз керек, оны қадірлеуіміз керек, қасиеттеуіміз керек, содан кейін оларды бүлдірмеу керек деген идеяны сол жас ұрпаққа, жас буынның сана сезіміне құю негізгі идея. Содан кейін барып тұрып ары қарай басқадағы жастарына байланысты әртүрлі деңгейде шаралар жүргізіледі. Үлкендері экспедицияларға қатысады, кейбіреулері анау үйірмелерде отырып ана жәдігерлерді қарап соларды үйреніп олардың не екенін, аттарын жазып сызып үйренетін осындай
Osların bärlігіне тәрбиелейтін бір мектеп ретінде қалыптастыру керек деп, енді бұл тек қана Шығыс Қазақстанда ғана емес, енді біз жұмыс істейтін барлық өңірлерде осындай ашатын болса, жаңағы басында айтқан идея тарихи мәдени ескерткішті қорғауды баладан бастап, бірінші класстың баласынан бастап, үлкен кісілерге дейін осындай жүйе қалыптастырудың бір сатысы деп қарауға. Бұны сұрап отырған себебіміз, Зинола, мына Ресей мемлекетінде жиі кездесетін, басқа мемлекеттерде әртүрлі мектептер, клубтар бар. Олар әлгі рыцарлардың киімін киіп, әлгі соғыс болған уақиғаны көз алдарына елестетіп, сондай клубтар ашып жатыр. Бізде осындай клубтар бола ма дегенім ғой. Бұл қызығушылық танытады осы біздің археологияға, тарихқа деген. Әрине, бұндай мектептерді мен енді Ресейден де көрдім, содан кейін әсіресе Венгрияда өте қатты дамыған. Сол ерте кезде қару-жарақ, киім-кешектердің бәрін қалпына келтіріп, сол белгілі бір кезеңді 14-ші ғасырлар, мысалы мен өз көзіммен көрдім, ноғайлардың киімі қару-жарағын киіп, бір университетінде студенттер. Соны менен шайқасын көрсетеді, киімін көрсетеді, этнографиясын, тұрмысын көрсетеді. Сол сияқты бізде дағы осындай мектептер ашылып жатыр, бірақ дағы кейбір мектептерде сол орта ғасырлығына Батыс Еуропа рыцарларының киімдерін киіп алып соғыс, ананы қазақтың кіреукелерін, басқаларын. Біз кең даламызда осыны көрсетуге болады дегенім ғой. Әрине, сондай мектептер ашып, сондай қару-жарақтардың бәрін қалпына, тек қана қару-жарақ пен соғыс емес, әсіресе мынау шаруашылық жүйесін, өмір тұрмысты көрсететін осындай этнографиялық, содан кейін оған фольклорды қосып қойса, басқасынан әрине осындай неменедер көріністер тарихи сананы қалыптастыруға, ескерткіштерді көненің көзін сақтауға барысында көп әсер етеді бай жас буынға. Осындай деген ойлар. Зинола, осы тарихшы болу бала кезіңізде әлде оқуға түсер алдында ма, әлде бір ұсынысымен ба осы тарихшы болу қайдан арман сізде? Соның ішінде археология саласына қалай келдіңіз? Енді тарихшы болғым келді, сол енді мектептің жоғары класстарында оқып жүрген кезде, сол кезде енді. Біреу ұсыныс берді ме, бір уақиғаға байланысты болды ма, қалай өзі? Жоқ, ұсыныс берген жоқ, өзім сол тарихшы болғым келе бастады, ана жоғары класстарға жеткен кезде. Өйткені алғашқында тарихшы мұғалім өте жақсы болды. Енді бұл жерде ұстаздың ролі өте жоғары оқушылардың кәсіп таңдауында, мамандықтан таңдауында. Сол бір жақсы тарихшы мұғалім болды кезінде, сол мектептің директоры болған кезінде. Сол кісі өте мықты тарихшы болды тағы, сол тарихқа деген көзқарасты сол қалыптастырды ғой деймін. Ал енді содан кейін барып, мектепті бітірер кезінде тарихқа түсетініме, тарихшы болатыным ұжы анық болды. Барыпты, бірден барып түстім. Археологияға қалай келдіңіз? Археологияға қызық келдім бұлай. Енді бірінші курсқа түскеннен кейін археологияның жалпы не екенін, жалпылама хабарым болғаны, мені нақтылыға барымыз жоқ болатын. Бір күні лекцияда археологияның сабағы оқитын мұғалім бір заттарды алып келді, табылған. Үшінде пышағы бар, тағы бір денесі бар, шоттары бар. Соларды аштыдағы бізге көрсетіп, мінекі бәлігінің әңгімесін мүйтіп айтып, мынаны, мынау, мына ғасырдық, мынаны бұлай пайдаланады. Сол кезде мен таң қалдым, бұл қалай әне жерді мынау көріп алып тұрып, айтып, мынаны әңгіме дәлдеп жырын сондай жырлап беріп отыр деп. Сол кезде қызығушылық туды, содан кейін экспедицияға барды. Экспедицияға қазба жұмысына барған кезде, енді ол кезде дағы қанша қыс бойы лекция оқып, дәріс алған менен, ана экспедицияға барғанда мүлдем басқаша әсер қалдырады екен. Мысалы, бірінші рет бір қола дәуірінің ескерткішін қазған кезде бір кісінің жанында қыш құмыра жатыр екен. Соны көргенде қатты
әсер алдым. Сол скелетті бірінші рет көрген кезде адамның сол енді негізгі қалдырған әсері, содан кейін ары қарай жыл сайын экспедицияларға қатысып отырып, өзі жалпы ғылымға деген көзқарас, археология деген көзқарас сол біртіндеп қалыптасты. Содан кейін біраз уақыт мектепте мұғалім болып жүрдім да, кейін 80-ші жылдан бастап уже кәсіби ғылым академиясына келіп кәсіби тарихшы археологқа айналдым. Мына археологтар біздер бір жоспармен жасауымыз керек дейді. Біз қазып-қазып кете береміз дейді. Осыған байланысты бір сіздің өзіңіздің пікіріңіз бар ма? Бар, бар ол пікірді. Отырарды мінекей, ол кісінің айтқаны мен оққанымда. Иә. Отырарды қаздық, тастадық. Бұл өте орынды болсын. Бүкіл бәрі қалып баратыр дегенде ерді. Өте дұрыс. Қазір қазба жұмыстары көбейіп кетті. Елдің бәріне көп лицензияны оңды-солды беріліп жатыр. Өйткені лицензия туралы заңды бұзбаймыз дейді, содан кейін сұрағанның бәріне бере береді. Енді содан кейін қазір лицензия алу механизмі дағы оңайланып кетті. Кез келген қазба жұмысы белгілі бір жүйеменен қазылу керек деп мен осы өткен биылғы өткен бір екі жиналыстарда айттым. Не үшін қазасында? Не үшін? Біздің көне тарихымызда бір ақтаңдақ мәселе бар ма, соны шешу үшін ғана қазба жұмыстарын жүргізу керек. Шешілмей жатқан мәселелер, мысалы тас дәуірінің бір тарихи мәселелері бар, шешілмей жатқан қола дәуіріндегі үлкен тарихи мәселе шешілмей жатыр, немесе сақтарға байланысты, сақтардың мәдениетіне байланысты, немесе көне түріктер, немесе біздің қала мәдениетінің дамуында бір шешілмей жатқан, ашылмай жатқан мәселе бар, оны қай жерден қандай ескерткішті қазу керек, соның барлығын реттеп отыратын бір орталық керек. Ол орталық енді логика бойынша археология институты болу керек. Бірақ археология институтының басшылары енді осындай идеялардың барлығын басын қосып, соның мынау приоритеттік керекті өзекті бағыттарын анықтай алмай отырған сияқты. Қаза беру міндет емес. Осы қазылған дүниелердің барлығын қазба жұмыстарының көлемін азайтып, сол осы күнге дейін қазылған жұмыстардың барлығын қайтадан немесін нәтижелерін дұрыстап қорытып, өзіміздің жағдайға бейімдеп, жаңа басында айтқан өзім мұқтаждығыма, қажеттілігімізге бейімдеу керек. Зейнолла Самашұлы, біздің көзқарас бағдарламасына келіп, біраз ой пікіріңізді айтқаныңызға сізге көп рахмет. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермендер, сіздермен болған Ерагил Екеев, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.